Маңғыстау облысында күн қатты ысып барады. Қазірдің өзінде плюс 45 градусқа дейін көтерілген. Жоғары циклон осы аптада толықтай сақталады. Қазір ыстық желдің соғу жылдамдығы секундына 13 метрге жетті. Каспий теңізінің жағасында сынап бағанасы бұдан әлдеқайда төмен, сондықтан да көпшілік үйлерінде байыз таппай суға түсуде. Жағалауда таңертең және кешке қарай тұман түседі. Мамандар сырқат жандар мен балалардың күн көзінен сақ болуын ескертеді. Очень сильная жара, плюс 40-45 градусов Цельсия. Каспий теңізінің жағасындағы қою тұман Ақтау мен Фурчевшенко қаласында анықталып отыр. Күннің ыстық болуы әлі де сақталады. Екінші шілде күні ыстық желдің соғу жылдамдығы секундына 15 метрге жетеді. Алдағы күндері тек Маңғыстау облысы ғана емес, еліміздің біраз өңірлерінде ми қайнатар ыстық болады. Өткінші жаңбыр күтілуде, дегенмен ол да аптап ыстықты баса алмайды, дейді синоптиктер. Сонымен Атырау, Қызылорда облыстарында сынап бағанасы 45 градусқа дейін көтерілмек, Ақтөбе, Қостанай, Қарағанды облыстарында да ауа температурасы 40 градусқа жетпек. Биыл шілденің шіліңгірі Қазақстанға ерте жеткен сыңайлы.